Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Жәйрем елді мекенінде тілсіз жаудың алдын алатын төтенше жағдайлар қызметі жоқтың қасы. Жәйремдіктердің жанайқайын тілшіміз Мейрамгүл Салқынбаева тыңдап қайтты. Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы елбасының жаңа жолдауындағы міндеттерді жүзеге асыруды бастап кетті. Қарағандылық кәсіпкерлер мен түрлі жұмыс ұйымдары мүгедектер мен әлеуметтік қорғалмаған топ өкілдерін еңбекпен қамтуға әзір. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Жәйрем ауылының халқы өртеніп кетеміз бе деп үрейленіп отыр. Өйткені жалын шыққанның өзінде оны сөндіретін төтенше жағдайлар қызметі жоқ екен. Елді мекендегі бар жоғы екі арнайы техника тұрғындар игілігіне емес Тау-кен байыту комбинатына қызмет жасайды екен. Мәселенің мән жайын әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева тарқатады. Жәйрем елді мекенінің халқын әсіресе түн жарымда тұрғын үйден шыққан алапат өрт үрейлендіріп отыр. Айналасы бір сағаттың ішінде тек үйдің қабырғалары ғана емес, ішінде болған үш адамның да түгі қалмай жанып кеткен. Тілсіз жау электр жүйесіндегі ақаулардан пайда болды ма, әлде сөнбей қалған шоқтан ба, ол жағы әлі белгісіз. Сорақысы құтқарушыларды өртеніп жатқан 8 айлық сәбидің жанайқайы да тіксіндірмеді. Қарасақ полға дейін жанып кеткен ғой. Сонда жаңағы бала мен келіншек осында яқ бақыпты. Енді бұлай не қылуға болмайды, тануға болмайды. Бастарымен не бейт көрінді. Үш адамды жазым еткен өрт дәл осы жерде қарашаның 18 күні болған. Қазір күлі көкке ұшқан үй толығымен сүріліп, себебі анықталуда. Ал тұрғындар әдетте 10 минутта жетіп келетін төтеншеліктердің тек 1,5 сағаттан кейін ғана келгенін айтады. Оның өзінде құтқарушылардың тіпті арнайы киімдері мен өртті жоятын техникалар да болмады дейді. Өз көзіммен көрдім. Ана баланы шырылдаған естідік. Әкесінің дыбысын естідік. Есіне соған бажарқы бірдеңе қол уақытында келгенде біз спокойно ешкімді өртенбөлмейді деді. Өртенсе бір 30% күйер, басқа ештеңе де болмайды. Келген пожарлықшылар даже кіруге қорқады, киімін де киюді білмейді. Пожарлықшылардың ғана шлангылары далаға шашбады, түгел қырық шұрық. Сөйтсек жұрттың өртеніп кетеміз бе деп шулайтындай жөні бар. Өйткені халықты құтқаратын төтенше жағдайлар қызметі жеке меншікте. Тау-кен байыту комбинатына тиесілі арнайы техникалар жергілікті әкімдікпен келісім шартқа отырғанда ғана 9000-нан астам тұрғынға қызмет жасайды екен. Ал елді мекенге жаңа келген әкім адамдардың бірінен соң бірі өртеніп жатса да бұл мәселеге әлі кірісіп үлгермепті. Ақшасын төлейміз, онда шешім тіпті оңай болады. Бірақ қазіргі уақытта мен толық жұмысқа кіріскен жоқпын. Бірақ осыдан үш күн бұрын таққа отырған бұл басшының да уәдесіне халықтың сенгісі жоқ. Өйткені жыл сайын ауысатын әкімдердің үйреншікті сөзі бұл дейді. Ал жәйремдіктердің сенетін басшыларымен айтып келмейтін апаттан құтқаратын төтеншеліктерсіз өмір сүріп жатқанына 5 жыл болыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың түсірілім тобы қалаға жетпей жатып, жәйрем жұртшылығынан тағы жайсыз хабар түсті. Бүгін түнде елді мекендегі кезекті тұрғын үйден өрт шығып, кесірінен тағы бір адам ажал құшты. Санаулы минуттарда бүтін бір үйді шарпыған өртті тұрғындар өз күштерімен сөндіруге тырысқан. Бірақ арнайы техника болмаған соң тұрғындар қызыл жалынға қарсы тұра алмапты. Ал шақыртқан төтеншеліктері 1,5 сағатқа бөгеліпті. Өрт сөндірушілердің жайбасарлығынан тағы бір ер адам қаза тапты. Президенттің дәстүрлі жолдауын Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамет Әбдібековтен бастап, ауыл, аудан, қала басшыларына дейін қолда үрдісі басталып кетті. Дағдарыста мемлекет ақшасын шашау шығармай жұмсадық деген аймақ басшысы есеп берді бүгін. Елбасы әр сөзінде өзге мемлекеттерде шағын және орта бизнесті қолдау жұмыстары жоқ екендігін қайталап айтатын. Мемлекеттің қамқорлығына ие болған біздің кәсіпкерлердің 91 жобасын қолдап 10 миллиард теңге қаржы бөлген. Ал жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында биыл 850 жоба қаралып 100 миллиард теңге аударылған. Осының арқасында өңірде 16 мың жаңа жұмыс орны ашылып, үкімет қазынасына 15 миллиард теңге тек бізден түсіп отыр, деді облыс басшысы.
Асакаров ауданында сапалы әк өндіретін зауыт жұмысы жүргізілмек. Оған Бельгия инвесторы 8 миллиард теңге қаржы құйып отыр. Ал Қазгеология ұлттық компаниясы өңірде мыс шығаратын тағы жаңа орындар қарастырып жатыр. Іздеу шараларына 15 миллион теңге қаржы жұмсалмақ. Индустрияландыру картасы аясында да 8 жоба қаралған. 12 миллиард теңге тұратын өнеркәсіптерде 500 жаңа жұмыс орындары ашылған. Қолдауда айтылған егемендік жылдары қол жеткізген барлық табыстарымызды аялап, одан әрі жалғау біздің міндет, дейді облыс басшылары. Біз өндіріс көлемі мен қарқынын төмендеткеніміз жоқ. Келесі жылда жағдай осылай болуға тиіс. Біз мемлекеттік басшысы тарапынан үнемі қолдау жасалып отырған көрген сайын ертеңгі күнімізге сенімді қараймыз. Елбасы бұл дағдарыс үкімет үшін үлкен сабақ десе, қарағандылық шенділер теңгенің құлдырап, сауданың туралап тұрған кезінде кеншілер аумағында туризмді дамытып, сауда орындарында отандық өнімдерді көбейтеміз деп сендірді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақшаларыңды тықпаламай, мемлекет үшін, халық үшін жұмсаңдар деген елбасының кәсіпкерлермен байларға айтқан үндеуін Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қолға алуға кірісті. Өңірлерде инвестор іздеу үшін жер қойнауын пайдалану және үкіметке салық төлеу жолдарын қарастыруға жиналды. Игі шарадан тілшіміз баяндасын. Елге табыса келіп, халыққа жұмыс ұсынып, байбатшалардың өздеріне тынышықтауларына кеңес берген елбасы шығыны аз, тап тұйнақтай ұйымдарды жүзеге асырыңдар деген болатын. Осы мақсатта былтырдан бері Қарағанды өңірінде біршама әлеуметтік маңызы бар нысандар бой көтерілген еді. Олардың бәрі Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының ұсынған жобалары көрінеді. Енді корпорация бір тұтас ассоциация құруды жоспарлап отыр. Әлемде жер көлемі бойынша 9-шы орында тұрған Қазақстанның ең үлкен облысы кеншілер өңірі болып табылады. Ол республиканың 15% жерін алып тұр. 500 мың шаршы метрінде жер асты қойнаулары жатыр. Инвесторларды дәл сол жерлерге тарту керек екен. Сөйтіп үкіметке салық төлеуді міндеттемек. Өзіне жүктелген мақсатты орындау үшін, күш болу үшін, және де кейбір сұрақтарды оңайырақ теңдеу шешілу үшін ассоциацияға тартылу мақсаты қарастырылды. Еске сала кетейік, Шалғайда жатқан Қызылжардағы 25 орындық балабақшада, облыстағы дене шынықтыру және оңалту орталығы да, мүгедек балаларға арналған интернат та Сарыарқа корпорациясының арқасында жүзеге асқан. Мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдалануға олар ашпақ болған ассоциация үлкен мүмкіндік береді, дейді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері әрбір 90 сайын өткізіліп тұратын бос жұмыс орындарының жәрменкесі бүгінде өз жалғасын тапты. Елбасы жолдауындағы тапсырманың орындалуына орай ұйымдастырылған жәрменкеде 70-ден астам кәсіпкерлер мен ұйымдар 1000-нан астам бос жұмыс орындарын ұсынды. Жәрменкеге 1000-ден жұмыс іздеуші келіп, түрлі кәсіпорындардан өздеріне керекті мамандарды таңдады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен жазасын өтеп келгендер де жәрменкеге арнайы шақырылды. Геннадий Зайцев үшінші топтың мүгедегі. Бүгінгі бос жұмыс орындарының жәрменкесінде екі қолға бір күрек іздегендердің арасында ол да бар. Тек жұмыс болса болды, мен қиындықтан қашпаймын, дейді. Мамандығы электрик Геннадий, жұмыс іздеп талай мекеменің есігін қағып табалдырығын тоздырған. Бүгін міне әкімшілік ұйымдастырған жәрменкенің арқасында бір жыл бойы жұмыссыз үйде отырған Геннадий Зайцев өз кәсібінің маманы атанбақ. Мен бүгінгі жәрменкені ұйымдастырушыларға алғысымды айтамын. Көп уақыт жұмыссыз жүрдім. Енді міне өз мамандығым бойынша жұмыс таптым. Іс-шараның басты мақсаты жұмыс берушілер мен жұмыс іздеп жүрген азаматтардың арасында тікелей байланыс орнату. Бүгінгі күні Қарағанды қаласы бойынша 1000-ға жуық адам жұмыссыз ретінде тіркеуде тұр. Олардың арасында заңгерлер мен экономистер де аз емес. Көбісінде орта біліктілікті талап ететін дәнекерлеушілер, машинистер сияқты мамандықтарға сұраныс жоғары, дейді қала басшылығы.
Өз Қарағанды, как и везде, в принципе. Қарағандыда және басқа жерлердегідей көбінесе техникалық кәсіптің мамандарына сұраныс көп. Электрлі газ дәнекерлеушілері, монтерлар және басқа да мамандықтарды жұмыс берушілер көп деп іздейді. Яғни бұл индустрияландыру бағдарламасы, жол картасы секілді мемлекеттік бағдарламалардың қарқынды жұмыс жасап жатқандығының дәлелі. Қазіргі таңда инженерлер, геодезистер, энергетиктер секілді жоғарғы біліктілікті талап ететін мамандықтарға сұраныс бар болғаны 6%-ды құраса, орта біліктілікті талап ететін мамандарға сұраныс 83%-ға дейін көтерілген. Яғни электрлі газ дәнекерлеушілер, электромонтерлары, токарлар, автокран машинистері, ямабур машинистері, сорғы қондырғыларының машинистері секілді мамандық иелерінің бақтары жануда. Сондай-ақ біліктілікті талап етпейтін мамандықтар 11%-ды құраған. Жәрмеңкеде жұмыссыз азаматтар үшін жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы, жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орындары жұмысын жоғалтқан жағдайда төленетін әлеуметтік төлемдер туралы ақпараттар жазылған буклеттер таратылды. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасының сайлау туралы заңы бойынша сайлау комиссиясының құрамын таңдауға мәслихат уәкілеттілігі де кіреді. Қалалық мәслихаттың қазан айында өткен кезектен тыс 50-ші сессиясында әртүрлі себептермен жергілікті және аймақтық учаскелік сайлау комиссиясының бірнеше мүшесі құрамнан шығарылған болатын. Осы аптада пленарлық отырыста бос орындарға ұсынылған үміткерлердің барлығы дерлік бекітілді. Қазан айының соңында Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров сайлау учаскелерін қалыптастыру туралы өзінің шешімін қалалық мәслихатқа жолдаған болатын. Бұдан кейін мәслихат хатшысы Қабдығали Оспанов уақытша комиссия құру туралы шешім қабылдады. Оның құрамына депутаттар мен әкімшілік қызметкерлері кірді. Учаскелік және аймақтық сайлау комиссияларындағы бос орындарға үміткерлерді ұсыну уақыты 23 қазаннан 23 қарашаға дейінгі бір айды құрады. Қалалық мәслихатта бекітілген кезең бойынша үш қоғамдық бірлестік пен төрт саяси партияның филиалынан ұсыныстар мен өтініштер келіп түсті. Олар республика аймағында тіркелген және жұмыс істейді. Сондай-ақ Қарағанды облысы бойынша өз бөлімшелері бар. Сайлау комиссиялары құрамында 45 лауазымды бос орынға 42 кандидат ұсынылып отыр. Сайлау комиссияларын қалыптастыратын органдарға уәкілеттілік берілген уақыт ішінде олар сайлау комиссияларының құрамына өзгерістер енгізе алады. Бұл жолы саяси партиялардың 4 филиалы мен үш қоғамдық ұйымынан 115 бос орын Орынға 115 үміткер ұсынылды. Барлық тіркелген кандидаттар Қазақстан Республикасының заң талаптарына сәйкес келді. Айта кету керек, уақытша сайлау комиссиясы ағымдағы жылдың 29 қазаннан 29 қарашаға дейінгі уақыт аралығында тұрақты комиссия құрамына өзгерістер енгізу туралы құжаттарды қабылдады. Бекітілген кезең аралығында қалалық мәслихаттан 4 саяси партияның филиалынан және 3 қоғамдық бірлестіктен ұсыныстар келіп түсті. Сайлау комиссиясының құрамында көрсетілген 115 бос орынға 115 үміткер ұсынылды. Еліміздегі сайлау туралы заңға сәйкес барлық кандидаттар заң талаптарына сай тексерілді. Олар талаптарға сәйкес келді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы жылу транзиті жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұрғындармен жаңа байланыс түрін орнатты. Енді көпшілік жылу мәселесіне байланысты өздерін мазалаған сауалдарын WhatsApp мессенджері арқылы басшылыққа тікелей жолдай алады. Мамандардың айтуы бойынша кеше ғана іске қосылған жаңа байланыс жүйесіне 10-ға жуық өтініштер мен талап тілектер түсіп үлгерген. Олардың ішіндегі 6 шағым бойынша жауаптар жазылған. Басты мақсат тұтынушылармен үнемі байланыста болу, кез келген жағдайдың алдын алу және ең бастысы оларды бұл мәселемен жалғыз қалдырмау дейді компания өкілдері. Кешеден бері тоу теплотранзит қызметінде тұрғындарға арналған жаңа қызмет түрі пайда болды. Бұл телефон желісі арқылы тұрғында өздерін мазалаған кез келген сауалдарын қоя алады. Әрине бәрі сұрақтары жылуға қатысты. Хабарламаны WhatsApp арқылы жібере алады. Біздің телефонымыз 8-775-644-70. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай хандардың 3D форматындағы голографиялық суреттері жасап шығарылды. Ол енді Қарағанды тарихи өлкетану мұражайындағы көрмеде 2 ай бойы тұрады. Алғаш Қарағандыда өткізілген көрме, одан кейін Астанада жалғасып, барлық өңірді аралап шықпақ. Керей Жәнібектен бастап Кенесарға дейінгі хандардың бейнелерін SP Голография Қазақ Бел компаниясы белорусиялық әріптестерімен бірлесіп жасаған. Суреттер сырт қарағанда мүсінге ұқсайтын бір қабат әйнек сынды тайшаға орнатылып, лазерлік технология қолданылған екен. Кейбір хандардың бейнелері беймәлім болғандықтан тарихи жазбалардық естеліктер мен бүгінгі ұрпақтарының түр тұлғасы және суретшінің қиялымен суреттелген. Қазақ хандар галереясында 21 адамның портреті сомдалған. Жобаға 5 миллион теңгенің шамасында қаржы жұмсалыпты. Осы Қарағандыдан бастайын деп отырмыз, 2 айдай болады осында. Сосын Астанада болады. Январьдың аяғында біз Астанада өткіземіз. Ар жағы сосын Шымкент шақырып жатыр, тағы басқа қалалар бар, оны көре жатамыз енді.
Жобаның авторы белгілі мүсінші суретші Сембіғали Смағұлов. Бірегей жоба аясында көпшілікке белгісіз басқа да қазақ хандарының портреттері келешекте жасалуы мүмкін. Жергілікті тарихшылар аталмыш шараның қуантарлық жай екенін атап өтті. Сонымен қатар алдағы уақытта авторлар, антропологтар мен хандардың өмірін зерттеген тарихшылар мен сала мамандармен тығыз жұмыс істеу керек. Себебі бейнелері беймәлім хандардың суреттері тарихи мәліметтермен сәйкес келмейді. Бұл суреттер жас ұрпаққа үлгі өнеге болады деп ойлаймын. Дегенмен келешекте барлық деректерді ескеріп барып, хандардың бейнесін жасау керек. Тарихи өлкетану мұражайында қазақ хандары галереясы ақылы түрде көрсетіледі. Қала тұрғындары қызығушылық танытса, екі ай жұмыс жасайтын көрмені келіп тамашалауға болады. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жазушы, журналист, ақын Өмір Кәріп 75 жаста. Автордың әңгіме повестерін кезінде оқырмандар жоғары бағалаған. Ал өлеңдері жергілікті баспасөз беттерінде де жиі жарияланып тұратын. Бүгінде жазушының 10 шақты кітабы жарыққа шықты. Өмір Кәріпұлының шығармашылық кешіне аймағымыздың қаламгерлері мен студенттер жиналды. Қаламгер Жаңарқа өңірінің тумасы, мектепте мұғалім бола жүріп, әдебиет үйірмесін ашат. Онда көпшілікке танымал жазушы Төкен Әлжантегі, журналист ұстаз Қойлыбай Асан сияқты жазуға қабілеті бар жандардың қабілетін ұштайды. Бүгінде Ағадыр кентінде тұратын ақсақал Жаңарқа Ағадыр таңы Заман газеттерінде еңбек еткен. Аудандық қазақ тілі қоғамының төрағасы болды. Мемлекеттік қызметте жүріп, өңірдегі ұлттық дәстүрді ұлықтауға атсалысады. Өзіміздің дәстүрімізді, салтымызды, мәдениетімізді көздің қарашығында сақтауымыз керек. Әдебиет бұл әдеп әліппесі, әдебиет халықтың шежіресі, халықтың жады, мәдениеті. Жазушы екі роман, 20 шақты повест, 100-ге тарта әңгіме жазыпты. Автордың шығармаларында негізінен өзі өмір сүрген орта, қарапайым ауыл адамдардың өмірі бейнеленген. Шығармашылық кешке жиналғандар автордың туындыларын талдап, қаламгердің өмірдегі алуан қырларын әңгімеледі. Шараға Өмір ағаның туысқандары, әріптестері, әдебиетшілер қауым мен студенттер жиналды. Жастар жазушының кітаптарынан үлгі өнеге аламыз дейді. От ауызды, орақ тілді осындай кісілер бар кезде біздің жастарымыз осы кісілердің кітаптарын оқи отырып, өздерінің ой өрістерін дамытады деген ойдамын. Осы ағамыздың кітаптарын оқыса, өздерінің ойларын өрістетеді деп ойлаймын. Әріптестерінің пікірінше Өмір Кәріп ағамыз ауылдық жерде тұрып, есімі жалпақ жұртқа танылмай қалған. Дегенмен автордың шығармалары болашақ ұрпақ үшін құнды қазына болып қала бермек. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық полицейлер жастар арасындағы қылмыспен күресте жаңа әдіске көшті. Шара аясында облыстық ішкі істер басқармасы 100-ші кәсіптік мектепте көңілді старт өткізді. Спортпен айналысу салауатты өмір салтын ұстануға ықпал жасамақ. Оқушылар арасындағы спорттық сайысты тәртіп сақшылары мектеп басшылығымен бірлесе ұйымдастырды. Спартакиадада балалар бірнеше спорт түрлеріне сайысты. Жарысқа қатысушы Алексей Барзов спорт адамды ізгі қасиеттерге жетелейді дейді. Мен барлық балалардың спортпен айналысуын қалар едім. Футбол, баскетбол, волейбол ойнап, жеңіл атлетикамен шұғылданса адамның өзіне пайдалы. Полиция қызметкерлерінің ұйытқуылуымен өткен біріншілік жастарды жаман әдеттерден аулақ болуға тәрбиелейді. Спортпен шұғылдану жасөспірімдердің денсаулығы мықты, саналы азамат болып өсуіне септігін тигізбек. Әкімшілік полиция мамандарының айтуынша, бұл шара өңірімізде дәстүрге айналған. Шараның мақсаты кәмелетке толмағандардың қылмыс жасау және құқық бұзушылықтың алдын алу, бос уақыттарын бос жібермеу және оларды спортқа баулау, тәрбиелеу ретінде жүргізіп отқан мақсаттың бірі. Осындай іс-шаралар облыс бойынша әрбір қалалар мен аудандарда жүргізіп тұрамыз. Бүгінде жастар арасында қылмыс өсіп келеді. Сондықтан тәртіп сақшылары заң бұзушылықтардың алдын алу үшін жасөспірімдермен алдағы уақытта да тығыз жұмыс істемек. Жаңабек Наров, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қала тұрғындары мен қонақтарының назарына сіздерді осы сенбі күні өтетін тәуелсіздік күніне арналған шағын жәрмеңкелерге шақырамыз. Сауда орындарында ауыл шаруашылық және отандық тауар өндірушілердің өнімдері сатылымға қойылады. Жәрмеңке қаламыздағы юбилейный сауда үйінің жанында, оңтүстік шығыс ауданына қарасты автостанция маңында, Пришахтинск елді мекеніндегі орталық алаңында, сондай-ақ Сұрыпты ауданындағы Феникс сауда үйінің жанында және Майқұдықтағы ғасыр коммуналдық базарының алдында өтеді. Әдеттегідей сатылымға қойылған өнімдердің құны нарықтағы бағасынан бірнеше есе арзан болмақ.
Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттарымыз осындай болды. Алдағы демалыс күндері облыс көлемінде көктайғақ болады деп күтілуде. Барлықтарыңызды абай болуға шақырамыз. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.